Өзбек жігітіне тұрмысқа шыққан қазақ қызының әңгімесі. Қаладағы жаңа базарға жақын Баймағамбетов көшесінде жер үйде тұрамыз. Шағын ғана тұйық көше. Жұмыстан ертерек үйге келсем, апам өзінің шағын бөлмесінде дастархан жасап күтіп отыр екен. Айналайын, келе ғой, шай ішіп ал, деп жатыр. Жуынып шайынып, дастархан басына жайғастым. Дастарханда күнделікті ас-ауқатымыздан бөлек, жұдырық басына жақын 4 шабдалы тұр. Өте әдемі, көздің жауын алады. Алыстан келген дәм болса керек, қалай ғана соғылмай, бұзылмай жеткенін. Бақтан жаңа үзгендей қызыл сары реңі еріксіз көзді арбайды. Апам да ақ шәйнегін әкеліп, дастархан басына жайғасты. Бұл кісінің пенсиясы келесі базарды бір айналып, немерелеріне дейін керек-жарағын алып шығатынын білемін. Оның жартысын тиын күйінде майдалап, мәсісінің қонышына былғарыдан тіккен қара әмиянына сақтап, Алланың берген 10 шақты немересіне соны айдың аяғына дейін жеткізеді. Апам қаймақтан шай құя бастады. Әңгімені өзім бастадым. Апа, дастарханыңыз түрленіп кетіпті, мына жемісіңіздің аты не? Деп жатырмын. Апам өзіне тән әдемі күлкісімен. Ал, енді бала, осы шабдалының әңгімесін айтайын, деп өзіңді күтіп отырмын. Бұл бір жатқан икая, деп апам көңілденіп әңгімесін бастап кетті. Базарда аралап, жеміс-жидек сататын жағын жағалап келе жатсам, біздің ізімізді қуып жүрген бір келісті әйел үнемі осы шабдалыны сатып тұратын. Бүгін де орнында екен. Алмасжан аузының дәмін алсын деген оймен әлгі әйелге сөз басы болсын деп, «Оу, замандас, өзбекке тиіп алғаннан саумысың? Шабдалы қаншадан?» демеймін бе? Ол, «Оның жайын білмек болсаңыз, бері келіп шай ішіңіз, айтып берейін», деді. Екеуміздің сәлем саулығымыз екі ауыз сөз болды. Хан базардың ортасы. Менің де асығыс жұмысым шамалы. Айтқанына көніп, ықыласын қайтармадым. Орнына қасындағы қызды қойды да, барын алдыма жайып, шайды қоюлап құйды. Ал, енді тыңдай беріңіз, деп әңгімесін бастады. Құдай басыма бір қыз беріп, соны оқытамын деп Алматыға тасынбайын ба? Ол ҚазГУ-дың юрфагіне түсті. Әкесі заңгер еді, қайтыс болып кеткен. Әкесінің жолын жалғаймын деп, ал болсын деп қатарынан қалдырмай, кешегі 90-шы жылдың қиын қыстауында жинаған бар қорымды сол қыздың оқуына, жүру-тұруына жұмсап болдым. Өзі ерке шолжаңдау, не кием, не ішем демей өскен қыз. Мені аяған жоқ, мен де тартынбадым. Әкесі болса өлді. Осы қыздан басқа кімім бар? Тәуекел, қатарынан қалмасын, әкем болғанда ғой, деп көңіліне алмасын. Қолына дипломын алып, қызметіне тұрып, теңін тауып, ел болып кетсе болар деп жүрмін. Облыстағы әкесінің заң орындарындағы достары да қуанып, практикасын өздерінде өткеріп, болашақ орнын да дайындап, көмектесіп жатыр. Көз көрген жандар, әйелдер жағы. Динара сұлу болып бой жетті, өзі ақылды, оқыды, тоқыды, бізде де ұл бар, құда түсеміз, деп жатыр. Тапқаным жалғыз қыз, қай бұйырғаның аласыңдар, деп күліп қоям. Айтып жүрген балалары да алтын асықтай, оқыған, қызметтері бар, өзіміздің қолымызда өскен жастар. Келген сайын ол жаңалықты да айтып құлағына салып отырамын. Сонымен қыз оқуын бітіріп, иығымнан ауыр жүк түскендей күй кештім. Оқуды қызыл дипломмен бітірді. Алматыдан келетін мезгілі жақындаған сайын бұрынғы шаршағандарым бір күнгідей болмай, қуанғанымнан Келгесін ағайынның басын қосып, әкесіне Құран оқытып, үлкендердің батасын алып берейін деп сойыс малыма дейін дайындап күтіп отырамын. Қыздың келетін уақыты өтті. Хат жоқ, хабар жоқ. Бұл қызға не болды? Өлі ме, тірі ме? Деп отырғанымда почтамен хат келді. Бір сұмдықты сезіп, хатты жалма-жан ашып оқысам, болды, қыз байға кетіпті. Біз Саид екеуміз Ташкен сонақ оқыдым. Құлағым күңгірлеп, басым айналды. Есімді жисам, қасымда ақ халатты жедел жәрдемнің қыздары отыр. Үйде оқып жатқан ағайынның екі қызы бар еді. Солар шақыртып, жаным қалған екен. Апа, қатты уайымнан болған. Тынығыңыз, укол салдық, қан қысымыңыз көтерілген, деп жатыр. Рахмет айналайындар. Мен де бір қыздың күйігінен өртеніп жатырмын. Ол бетбақты ма? Осыдан тұрайын, сосын болсын жұмысым. Есімді жинап тұрып, әлгі хатты қайта оқыдым. Мама, сіздің келісім бермейтініңізді білдім. Ол өзбек жігіті. Одан әрі тағы да оқи алмай, көзімнен жас кете берді. Алда ғана бетбақ-ай, айдалада өзбекке тиген несі? Ағайын тумаған не бетімді айтамын? Қызымның шынымен басында торғайдың миындай ақыл жоқ, сорлы қыз екенін енді түсіндім. Екі көзім төрт болып, жолына қарап отырғандағы сыйы осы ма? Ашуым келгеннен үйдегі қыздың біреуін қасыма ертіп, сол күні пойызға мініп, ертеңіне таңертең Ташкеннен бірақ шықтым. Шашынан сүйреп алып келейін, байсыз кетсе де, деп белді будым. Қолында әдірсі бар, қоям ба? Бостандық ауданының колхозының бір бөлімшесі екен. Күйік пен ашудан көзіме ештеңе көрініп келе жатқан жоқ. Ол қызды дуалаған, болмаса қорқытып алып кеткен. Таксимен бөлімшеге келдім. Бөлімшенің басшысы отыратын жерді тауып, ішіне кірсем, жас жігіт отыр екен. Ұшып тұрып, сәлем беріп жатыр. Сәлемін не қылайын? Қолындағы хаттың ішіндегі Сайд деген өзбек осы бөлімшеде тұра ма? Тұрса үйі қайда? Көрсет, дедім. Ол бала дереу телефонға жармасып, мехмандар келді, деп біреуді шақырды. Кешікпей машинамен жігіт ағасы болған өзбек келіп, сәлемдесіп столға жайғасты. Сол бөлімшенің бастығы екен. Оған да келген шаруамды айттым. Ол жігіт өзбекшелеп әңгімені тартты. Сіз Қазақстаннан келдіңіз бе? Сіз Ишон бобоның құдағиы боларсыз, деп келе жатыр еді. Әй, Ишан шиқаныңда шаруам жоқ. Мен қызымды іздеп келе жатырмын. Қызымды дуалап алып кетті. Мен де прокурордың қатынымын. Ертең бәрің де заң алдында жауап бересіңдер, деп тепсініп тұрмын. Одан әрі әңгімеден ештеңе шықпайтынын білген ол, далаға шығып, мініп келген көне мәшинесінің шопырына тапсырма беріп, бізді мінгізіп жіберді. Ол шопыр бізді мінгізіп, жолды жолсызбен ауыл аралатып, елдің шетіне шыға келді. Одан, «Ей, баратын үй қайда?» десем, «Болады, болады», деп ауылдан шығып, қара жолмен біраз жол жүріп, каналдың басына келіп тоқтады. Айнала мақта егіп тастаған шопыр түсіп қолымен сілтеп. Анау бір шақырым жердегі бауды көрдіңіз бе? Сіз іздеп келе жатқан Ишон бабаның үйі сол. Сайд сол атаның баласы. Ол жерге машин бармайды. Мына жарманың басымен жаяу барасыздар, деп түсіндіріп, машинасына мініп кетіп қалды. Аспан қайнап жерге түскендей. Күннің аптап ыстығы мынау. Алда ғана қатынай мына қыздың берген азабын-ай, осыдан тірі болсаң көрермін. Каналды жағалап келе жатсақ, алдымыздан 10-11 жасар бала қарсы жүгіріп келе жатыр. Ол бала бізге, «Пахтаға су кетіп жатыр, бұл жолмен өте алмайсыздар», деп орта жолдан кері қайтарып, бағанағы жерімізден каналдың екінші бетіне шығарды. Бір қатынның қырсығы 40 қашырға жүк болды деген. Қырсыққан қыздың жолы қайдан болсын? Бала алдымызға түсіп алып, жүгіре басып келеді. Үйінің тұсына жеткенімізде каналға 2 бөреннен көпір салып қойыпты. Өлетін жерге енді келдік. Мына қыз бізді каналдың суына ағызып құртайын деген шығар. Қасындағы қызға өт десем, зар елеп ол өтпейді. Бала ары-бері өтің, өтің деп жүр. Зорға өтіп, үйіне қарай бұрылдық. Теректің ортасында жалғыз үй. Үйдің үсті шипырланбаған, тамды соқтан құйған, қорасы бар. Оның ішінде 3 баспақ тұр. Үйдің айналасы көлкіген арық, атыз, су. Есікке жақындағанда іштен қызым шықты. Үстінде өзбек көйлек, басында маңдайынан тартып, желкесінен түйіп байланған орамал, бұтында дамбалы. Ойбой, сорлай, таза сорланған екенсің. Мына қызды таза дуалаған. Қызым мені көріп, жақын келіп, «Мама» дегені сол, көктік тіс қойсай, басындағы орамалын жұлып алып, жағынан салып-салып жібердім. Қызым кейін шөгініп тұрып қалды. Одан әрі бар ашуым ақтарылып айтпаған сөзім қалмады. Неден кемдік көрдің? 6 жыл Алматыға арқаланып, оқытқандағы сыйың осы ма? Қазақтан бай табылмады ма? Жинал, менімен кетесің, дегенде қызым. Мені алып кетем деп әуре болмаңыз. Біз Сайт екеуміз осылай шештік. Сайт осы үйдің үлкені. Ол осы колхоздың жолдамасымен СХИ-дің агрофагын бітірді. Қазір бұл үйдің барлық адамы мақтада, жұмыста, кешке келеді. Енді ашуыңызды басып, жолдан келдіңіз, жуынып шайынып, үйге кіріп демалыңыз. Демесі бар ма? Белге соққан жыландай дәрменім кетіп, көлденең жатқан ағаштың кеспесіне отыра кеттім. Ойбой, қатынай, барлығын өзі өлшеп пішіп қойған екен ғой. Қап, бұныңды білгенде Қызылордаға ғана оқытып, сол жерге байға беретін едім ғой. Сенен прокурор, сот шығады деп жүрген мен ақмақ. Мақтаның ортасындағы жалғыз үйде жалғыз өзім бүлініп жатырмын. Қой дейтін қызымнан басқа пенде болса ғой. Бағанағы бізді әкелген 10 жасар бала есіктен ауық-ауық сығалап қарап қояды. Топыраққа от қояйын ба? Орнынан тұрып, қыздың ізіне еріп, үйге кірдім. 4 бөлмелі үйдің кіреберіс оң жақ бөлмесінде тапшанға қойылған ас ішетін жайына орналастық. Қыз сол үймен біте қайналысқандай, қарама-қарсы ас бөлмесінде қолы қолына жұқпай өз жұмысына кірісті. Ой аллай, үйде еңкейіп жұмыс істемеген мына қыздың тірлігінің түріне қара. Оған да қарап отыруға шыдамай, «Әй қыз, бұл үйде сенен басқа тірі жан бар ма?» деп ем. «Бар, атам мен 6 қайным бар», демесі бар ма? О, қасқа маңдай, не дейді? «Я, солай. Атам сыртта, баудың ішінде жүр». Ол атаң саңырау ма? Осыншама айқай-шуды естімейтін? Жоқ, ешегі судан өткен соң не қылсаң соғыл деп жүрме? Қызым, оны барып сөйлесіңіз, деп өзім зорға отырғанда отқа май құйып жіберді. Барсам барам, деп қайта тұрдым. Қызым маған бұрылып, ол кісі сыйлы адам, сәл екпініңізді басып сөйлесеңіз, демесі бар ма? Әй, мен сен құсап ол өзбекке тиін деп келген жоқпын. Қаны көрейін, қызымды алып қашып, 15 күн үнсіз жатқан өзбекті, деп далаға шықтым. Қораның сыртында әу дейтін жерге дарақ ағаштың түбінде бір кісі отыр. Солай жүрдім. Ол кісі қырынан қарап отыр. Жақындағанда көрдім. Басында өзбек тақиясы бар. Сыртынан ақ орамал ораған. Ақ сақалды кісі екен. Үстінде ақ көйлегі, ескі көк шапаны бар. Тасбих тартып отырғанын байқадым. Ол кісі мені көріп, орнынан тұрып, екі қолын көкірегіне қойып, «Ассалаумағалейкум» деп сәлем берді. «Саламатсыз» деп сүйей салдым. Өзінің астындағы тозығы жеткен төсенішті қағып сілкіп, менің астыма төсеп, отыруымды өтінді. Басқа отыратын жер жоқ, аяғымды созып жіберіп отырдым. Өзі жерге отырды. Таза өзбек. Отырған бойда әңгімені қоя бердім. Ал қане, кешірімге неге адам жібермейсің? Сұрау жоқ дедің бе? Пәленбай жыл оқыттым. Жағдайыңа қарамайсың ба? Біздің елде кешірімге, құдалыққа, ананың сүт ақысына, тағы басқа қанша ақша кететінін білесің бе? Онда былай, деп түгел тізіп бердім. Ал, ала қой қызды. Әрі айтып, бері айтып, басылдым-ау әйтеуір. Қорасында 3 баспағы бар, сорлы, не істер екен, деп тоқтадым. Ол кісі екі қолын қусырып, жүресінен үнсіз тыңдап отыр. Сәлден соң, құдағай, адам мен адамды әуелден Алла қосады. Сіз бен біздің еркімізден тыс. Ата-ана махнатын шегіп, ұл мен қызды өсіреміз. Ырзық несібесін, бақ дәрежесін Алла пешенесіне жазады. Қай жерден ырзық несібесі бұйырса, пенде соны теріп жейді. Сіздің айтқан сөзіңіздің бәрі мақұл. Келіннің анасысыз. Ананың орны екі дүнияда ұлық. Бұл балалардың анасы алдыңыздан шыққан 10 жасар баланың үстінде қайтыс болды. 10 жылдан бері жесір шалмын. Жасым 76-да. Баланың үлкені Сайтқа, балам, сен оқы, соңында 6 інің бар. Оларды жеткізу екеумізге оңай болмайды. Біз пахташылық қылайық деп, күні-түні мехнатшылық жасап жүріп, бір баланы оқыттық. Алланың жазуы. Балам қол ұстасып келінді ерте келді. Сіз айтқан пұл бізде қазір табылмайды. Иншалла, қарызда болмаспыз. Біз диқаншылықпен айналысамыз. Пахтаның айлығын соңыра қысқа жақын береді. Одан қолымызға не тиеді, оны Алла біледі. Қорадағы 3 тананың екеуін балаларымның айлығының есебінен, біреуін Сайтқа үй болғанына көмекке колхоз беріп отыр. Күзге дейін осыны пахтаның паясына семіртіп, пұл қылсақ дейміз. Той беру, Алла қаласа пахтаны жинап, алғаннан соң болады, деп тоқтады. Ойбу, құдай-ай, жесір қатын, жетім шал, құда болсақ жетіскен екенбіз. Қоралы жетімге келген мына қыздың маңдайының соры 5 ел екен. Енді ашудың орнына бойымды дәрменсіздік билеп, көзімнен жас кете берді. Ақылыма сыймайды. Бір кездері ол кісі, құдағай, көп қапа болмаңыз. Біздің де Алладан үмітіміз бар. Жастар бақытты болсын деп тілейік. Сіздің аналық ақыңызға мына дарақты сыйлап отырмын, деп түбінде отырған талды көрсетпей ме? Шошып кеттім. Сөзінің аяғын күтпей. Не дейді? Оны не істеймін? Отын қыламын ба? Орнынан атып түрегелдім. Елде адам естімеген бәлені мен естідім-ау. Үйге қарай тура жөнелдім. Ағашың өзіңе табыт болсын. Ағаш сыйлайдым деген несі-ай? Ата-бабам талдың басына тамақ жеп көрген жоқ. Қызымнан ағаш мініп келдім дейін бе жұртқа? Ағаш атқа мінгізді деген осы шығар. Ашуым қайта қаптады. Қызды қайта түтіп жедім. Оңбаған, ертең өзіңе қайтып келерсің. Бұл жерде не ішіп, не киемін деп жүрсің? Не мақсатың бар? Деп бар ашуымды алып жатырмын. Сонда қызым, мама, не болды сонша даурығып? Жалғыз қызы күйеуге тиген тексіз ба? Ұят емес пе? Болды енді. Үйге кіріп шай ішіп демалыңыз, деп жатыр. Амалым жоқ, беті қолымды жуып, үйге қайта кірдім. Дастархан басына отырып, бір-екі кесе шай іштім. Шөлдегенімді сонда білдім. Маңдайым жіпсіп, ух дедім. Содан соң айналама қайта қарадым. Ақыл келгендей болды. Қой, қызым тиетін байына тиді, аман екенін көзім көрді. Қалғанын бақталайынан көріп алсын, деп есімді жинай бастадым. Қызым да қабағымды аңдып отыр екен. Мама, мені кешіріңіз, сіздің қиналатыныңызды білдім. Сайт екеуміз бірінші курстан бастап танысып, достастық. Отбасының жағдайымен де бұрыннан хабардармын. Бізді бұл жерде жас мамандар деп жақсы қабылдап жатыр. Мен де ауылдық кеңестің маманымын. Орталыққа жұмысқа орналастым. Сіздің келе жатқаныңызды үйге телефон шалып білдім. Бәрі жақсы болады, деп жұбатып қойды. Сонымен кешке қарай қараңғы түскенде күйеу бала Саид та келді. Сырттан жуынып шайынып, ассалаумағалейкум, деп екі қолын кеудесіне қойып ішке кірді. Үстінде жаңа тігілген ала шапан, басында ала тақиясы, белін орамалмен байлаған, ұзын бойлы, шыпта кірпік, қараторы жігіт. Алдыма келіп, жүресінен отырып, таза қазақша сөйледі. Құрметті Бибінұр ана, біздің қателігімізді кешіріңіз. Я десеңіз, анамыздың орнына бізге ана болыңыз, деп еңсесін көтеріп, көзіме тіке қарағанда жанарындағы көлкіген жасты көріп, өксіктен жүрегім аузыма тығылды. Сонау заманда ауылдағы әке-шешеден қыстауда отырғанда иіс тиіп, бірдей айырылып, ауданда мектеп-интернатта жатқан інімізбен екеуміз қол ұстасып, жылап жүріп жетілген күндеріміз есіме түсіп, көзімнен жас саулай берді. Өзім 12-де, інім 10-да, әркімнің қабағынан ата-ананың жылуын іздеп, жалтақтап, сағыныштан айналайын деген дыбыстан жүрегіме тұмар қылып, талмаусыратып жүріп, Құдай бізді де жеткерді ғой. Жетімдік пен жесірлік, жоқшылықтан баршылыққа жеткізген Құдайға шүкіршілік қылып, тәубама түстім. Саидтың жанарындағы жас жүрегімнің түкпірінде жатқан шерімді қозғап, санамның саңылауын ашып жіберді. Саидты құшағыма алып, маңдайынан сүйдім. Қасқағым сәтте өткен өмір көз алдымнан көлбет өтті. Баланың анаға деген сарқылмайтын сағынышы, өзімнен кететін өкініш екенін Саид екеумізден артық кім біледі? Ананың мейіріміне қанбай өскен перзенттің өксігі өмір бойы тарқамай өтеді. Одан артық қасірет бар ма? Аңсайсың, іздейсің, көнесің. Жетім қозы тасбауыр, маңырар да отығар, деп өлмесең жетілесің. Бұл екеуі білімді азаматтар емес пе? Бірін-бірі ұнатып, ел болуға бекінсе, шүкіршілік етейін, деп сабама түсіп, Алланың бұйыртқаны болар деген ой түйдім. Қызымды да маңдайынан сүйіп, бауырыма басып, көкірек сарайым кеңейіп жеңілдеп қалдым. Байқағаным, қызым тез жетіліп, азамат болуға бұйырғандай көрінді. Әкесінің салмақты, тәуекелшіл мінезі болатын. Табиғатынан соны байқадым. Қызым су әкеліп, бет-қолымды жуып, құдағилық қалпыма түстім. Онымен қоймай, қызым, енді құда балдарыңызбен танысыңыз, демесі бар ма? Ассалаумағалейкум, деп бірінен соң бірі 6 бала кіріп, қол алысып, амандасып, қарама-қарсы жүрелеп отырды. Барлығы да жібек шапан, ала тақиясын киіп, белін буып алған. Алды жігіт болған. Тойда жүргендей салтанатты. Саид таныстыра бастады. Сізге әулетімізді таныстырайын. Сіздің құдаңыз, әкеміздің аты жөні Саид Ахмат. Халық Ишан баба деп атап кеткен. Сіздердегі Саид қожалар әулетіміз. Менің өзімнің толық аты жөнім Саид Камал. Інілерім Саид Баттал, Саид Акбар, Саид Ғафур, Саид Жүсіп, Саид Иса, кіші ініміз, деп таныстырып жатыр. Аты аталғанда әрқайсысы кеудесіне қолын қойып, алдыға еңкейіп, ізет жасап отыр. Мектептің шәкірттері секілді. Бір Саидты іздеп келіп, 8 машайықтың үстінен түскендей күй кешіп отырмын. Олардың үстіне тура солай киінген құда кіріп, төрге отырды. Балалары түгел орындарынан тұрып, ол кісі отырғаннан кейін қайта отырды. Саид пен Динара бәрінен төмен жайғасты. Динараның көйлегі мен орамалының өзіне сонша жарасымды екенін сонда байқадым. Барлығының басы қосылғанда үйдің төріне нұр құйылғандай жайнап кетті. Құдағи, біз 10 жыл көлемінде салтанатты киім киген жоқпыз. Мына шапандарды Динара Ташкеннен ала келіп, кигізіп отыр. Ертең тойға киесіздер деп, дегені сол, көзімнен тағы да жас кете берді. Қызыма қарап, жүрегім уылжып кетті. Қызым да әкесін қатты сағынған екен-ау, деп өзімді өзім зорға тежедім. Құда одан әрі. Бұл перзенттеріме менің аталық ақым болса, әуелі сізді қапа қылмауын сұраймын. Сіздің Динараға берген аналық ақ сүтіңізді өтеуіне өзіммен бірге Алланың берген бұл 7 перзентім де қарыздар. Себебі анасының ошағына 10 жылдан соң жылылық алып келген Динара келінге Алланың нұры жаусын, деп қолын көтеріп дұға оқып бата берді. Елден бұрын атып тұрып қолымды жайдым. Жүрегімді толғаныс пен қуаныш бірдей билеп, аумин деп бетімді сипадым. Ойпырмай, Алланың тағдырлас жандарға жолықтырып, тәубама түсіргенін-ай, деп басымды шайқадым. Қой, басыңды ауыртып қайтейін. Ертеңіне Сайд пен Динара Ташкеннен пойызға мінгізіп салды. Сонымен қызды өзбекке беріп өте шықтым. Құдағай да, құда да өзім. Кешірімді де өзім беріп ауылға келдім. Сұрағандарға қызым Ташкенге өзбекке тиіп кетті, дедім де қойдым. Ағайын аң-таң. Жаз ортасына таман қызым телефон шалып, амандық саулықтан соң, «Мама, сіздің үйдің алдында Ташкеннің автобусы барып тұр. Құдаңыздың сізге салып жіберген сәлемдемесі бар, соны қабылдап алыңыз демесі бар ма?» Жалмажан, «Әй қыз, ол не?» деп терезеге қарасам, әдік қызыл автобус қақпаның алдында көлденеңдеп тұр екен. Телефон ажырап кетті. Далаға шықсам, жүргізуші дарбазаның алдына 20 шақты қорапты түсіріп қойыпты. Қазақ екен, мені көріп. «Сәлем бердік, апа, сіз Ишан бабаның құдағисыз ба?» деп жатыр. «Иә, сол кісімін». «Онда сарайыңызды ашыңыз, мына заттарды кіргізіп берейін. Маған құдаңыздың тапсырмасы солай», деп іске кірісті. Сарайды ашып бердім. Сөзшең жігіт екен. «Құдаңыз мықты адам екен, апа». Бір сағаттай әңгімелестім. Сіздің сүт ақыңызға арнап тағы 5 тал жеміс ағашын белгілепті. Мына жемістер сізге атаған ағашының өнімі. Енді 10 күннен кейін басқа жемістер піседі екен. Бұл шабдалы деген жеміс. Ол кісі ата-бабасынан бері қарай осы жеміс ағашын өсіремін деді. Бұл тұқым сол аймақта тек осы кісіде ғана бар екен. Айтқанына қызығып кетіп, құдаңызға біреуін дәмін татып көрейін деп едім. Балам, аманатқа қиянат жүрмейді. Келесі жолы өзіңе бір қорабын дайындап қоямын, деді. Апа, ол кісінің жемістерін өзім тасып тұрамын, деп ағынан жарылып әңгімесін айтып жүр. Өзі жаңа қорғанның жігіті екен. Үйге кіріп, нан ауыз тиіп кете барды. Өңмен түстей. Қызым кеткелі келген бірінші сәлемдеме. Шапан емес, шыт емес, ақша емес, осыншама нәрсені не істеймін? Ағайынға таратса, қызын өрікке сатқан ба? Деп тағы күлкі боламыз ау. Қой, не де болса көрейін, деп қағаз қораптың біреуін ашсам, шабдалы қызыл сары түсті алаулап тұр. Әрбір түйірін жұмсақ ақ қағазға орап, ұядағы балапандай бөлеп қойыпты. Не деген ұсынақтылық деп көргенде таң қалдым. 4-5-еуін алып, үйге кіргенім сол, телефон қайта шырылдады. Алсам, қызым. «Мама, заттарыңызды қабылдап алдыңыз ба?» «Иә, алдым. Оның бәрін не істеймін?» «Қазір сізге базардан менің құрбым барады. Соған 3 қорабын ақшасына беріңіз. Бірге барып, қаншаға сатқанын көріңіз. Сонда сізге түсінікті болады». «Әй қыз, сен мен саудагер қылайын дедің бе? Әкең өмір бойы саудагермен алысып өтті емес пе? Елдің бетіне қалай қараймыз? Әлде Сен өзбекке тиді деп, мен өзбек болайын ба? Деп бұрқыратып жатырмын. Телефон тағы үнсіз. Ой алла, тура әкесінің кәсібі. Ол да артық кетіп бара жатсам, телефонды қоя салатын. Ойым он сақта. Қой, маған бұйырғаны осы шығар, деп жуып шайып әкеліп, біреуінен ауыз тидім. Тойып жейтін ас емес, тастап кетер тас емес, деп отырғанымда үйге сәлем беріп, бір келіншек келді. Қыздың айтқан құрбысы екен. Күйеуім жол апатынан қайтыс болып, жылын берген соң, бала қамына шықтым. Базарға шыққаныма бір ай болды. 3 балам бар, дейді. Апа, мынау 3 қораптың ақшасы, деп қолыма көлемді ақша ұстатты. Базардан не түседі, соны да тең бөлемін. Менімен бірге жүріңіз, деп машинасымен алды да кетті. Әне, сол отырғаннан осы жерде 15 жыл болды отырғаныма. Мына қыз сол қыздың үлкені, деп орнына қойған қыз баланы көрсетті. Қазір 14-те. Қыз алып қашқан қалай болады екен, деп өзімнің атыма бір қыз, бір ұлын аудартып алдым. Екеуі де осында қазақ мектебінде оқиды. Күйеу бала сол ауданның ауыл шаруашылығының бастығы. Қыз сол ауылдың ауылдық кеңесінің төрайымы. Сәйіт ишан құдамның өмірден өткеніне 2 жыл болды. Өзі барда 2 баланы атыма аудартып, ескі үйімді құда балдарыма қайта салғызып, құдағай, қалғанын Алла жеткереді. Мен Алланың құзырына бетімді түзедім. Осы баланың барлығы сіздің балаңыз, деп аманаттап кетті. Міне келіншек Шабдалының әңгімесі демесі бар ма? Қыздың қалың малы қайтты ма, десем, қалың мал бер жағында қалды. Жылына 4-5 айда 2 миллиондай ақша жеміс-жидектен түсіп отыр, деп еңкейіп құлағыма сыбырлап қояды. Ердің назын жер көтереді, деген диқаншылықтың астарында даналық пен адал еңбек тұрады екен, соған көзім жетті, деді әлгі әйел. Шабдалдан қауындай тіліктеп ауыз тидік. Шынында дәмі тіл үйіреді екен. Құрметті оқырмандарым, аудиокітапты соңына дейін тыңдаған болсаңыз, егер сізге ұнаған болса, лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыз. Достарыңызға тарата отырыңыз.